Сәлем достар, бүгін сіздермен бір заттың бірнеше түрін алуды, сапалы затты қалай іздеу керектігін, размерлерді қалай таңдау керектігін үйренетін боламыз. Видеоны қарамас бұрын менің каналыма өтіп лайк басуды ұмытпаңыз. Переводчикке кіреміз. Керек затыңызды аударып аласыз. Мен алдын ала дайындап қойдым. Сіз копировать етіп аласыз. Предложениеға кіресіз, жоғарыға вставить етесіз. Керек затыңызды осылай тауып аласыз. Осының ішіне ең сапалы дегенін таңдау үшін мына батырманы бассаңыз, предложение сізге ең сапалы дегендерін шығарып береді. Качествосы ең жақсы деген. Кез келген біреуін таңдай қояйық. Төмендегі қызыл батырманы басасыз. Осы үшеуінен, үш түрлі түсінен алғымыз келеді. Ол үшін мынаны басамыз. Ақ түсінен, қара түсінен М алайық. Сұр түсінен 5XL алайық. Плюсик батырмасын басу арқылы таңдай аласыз. Ақ түсінен 6XL алайық. Осылай бір заттың бірнеше түрін алуға болады. Енді өлшем бірлігі жайлы айта кетейін. Қытайда кез келген заттың өлшем бірлігі джин өлшем бірлігімен белгіленеді. Оның эмблемасы міне тұр. Бір джин 500 грамм деген мағынаны білдіреді. Егер сіздің салмағыңыз 45 килограмм болса, 90 джин, 50 килограмм болса, 100 джин, 80 килограмм болса, 160 джин деп таңдайсыз. Егер 50-70 килограммның арасында болсаңыз, 110-140 джин деп таңдай аласыз. Яғни есептеп өзіңіздің керек размеріңізді таңдай аласыз.